Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Менің есімім Тимур, тегім Ысқақ. Мен өткен жылдың, 2019 жылдың апрель айынан бері тұтынушылар кооперативі Ройдың мүшесі болып саналамын және де келісім шартта көрсетілгендей өзімнің міндеттемелерімді толығымен атқарып, желтоқсан айының 10-ы күні Рой кооперативінен сертификат алдым. Ол сертификат табыс етілгенде Қазақстан Атырау каналы өзі түсіріп, жаңалықтардан да берген болатын. Желтоқсан айының 31 күні өзіміздің баспанамызға қол жеткіздік. Үйді кооператив жарнасында, шарттарда, келісім шартта көрсетілгендей өзіміздің атымызға жазып берді. Ешқандай бұл жерде алдау, алаяқтық сипат, ештеңе көрінбейді. Рой өз міндеттемелерін өзінің мүшелерінің алдында толықтай орындап отырған ұжым. Енді осы Ройға тілерім, еңбектері жемісті болсын, жұмыстары ұзағынан болсын. Қаншама адамдар осы Рой арқылы баспаналы болып жатыр және де баспаналы болғалы отыр. Сол адамдардың тездетіп баспаналы болуына тілекшімін. Тексеруші органдарға айтарым, осы тездетіп Рой кооперативінің жұмысын жандандыруға толығымен мүмкіндік берулеріңізді сұраймын. Өйткені бұл бірден бір елімізде халыққа көмектесіп отырған ұжым болып есептеледі.